Бас ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендегерей, армысыздар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын әз Наурыздың бастауы амал күнімен құттықтады. Құттықтау мемлекет басшысының Твиттердегі парақшасында жарияланған. Президент бұл халқымыздың ежелгі әдет-ғұрпын жаңғыртып, төл мәдениетіміздің ажырамас бөлігіне айналған бірегей дәстүр деп бағалады. Сондай-ақ ол бұл күні ұлттық болмысымыз бен құндылықтарымыз ерекше дәріптелетінін атап өтті. Бүгін маңғыстаулықтар көрсу күнін әдеттегідей Қаратаудың етегінде тойлап жатыр. Ақтаудан 150 шақырым жердегі Адай Ата отпен тау кешенінде кеше кешқұрым бірлік оты жағылды. Аға буын мен зиялы қауым өкілдері бабалар рухына құран бағыштап қазақ еліне амандық тіледі. Дәстүрлі шараға қатысып келген тілшіміздің сюжеті. Маңғыстау жұрты амал мейрамын тойлауды 13-ші наурызда бастайды. Кешелі бері Отпантаудың етегін әуезді ән күмбірлеген күй көрінеді. Қарашаңырақ кешені алдында 40-қа жуық киіз үй тігіліп, мерекелік шаран тамашалауға 10 мыңдай көрермен келді. Амал мерекесін тойлаған көпшілік арасында өзге өңірден келген азаматтар бар. Мәлік Өскенбай Орал қаласының тұрғыны, маңғыстаулық ағайымен көрісу үшін Отпантау тарихи мәдени кешеніне арнайы келіпті. Амал мерекесі бұрыннан қазақ елінде жалғасып келген ескі дәстүріміз ғой. Қазір міне сол жалғасын тауып жатыр, бұл құптарлық іс. Жалпы қазақ елінде осы мереке амал мерекесі үрдіс алып келе жатыр. Сол бұл бірлік мерекесі деп аталып жатыр. Маңғыстауда көрісу салты тек бір күнмен аяқталмайды. Наурыз айы бойы жалғасады. Ассалому алейкум аға. Амал құтты болсын. Бірге болсын. Көрісу кезінде ер немесе әйелге ешқандай шектеу қойылмайды. Ер азаматтар қос қолдап амандасса, ал әйелдер қауымы алдымен оң, одан кейін сол иығын қағыстырып көріседі. Дала сахнасында аймақ өнерпаздары концерт қойып, мереке көркін қыздырды. Сол жерде көрме жәрмеңке ұйымдастырылды. Оған жергілікті қолөнер шеберлерінің қолынан шыққан бұйымдар қойылды. Әсіресе жүннен тоқылған киім-кешек, ойыншықтар мен аяқ киім жұртшылықтың көңілінен шықты. Біздің өнімдеріміздің бәрі қойдың жүнінен, түйенің жүнінен жасалады. Бәрі табиғи таза өнім. Шикізат ауылдан жүнге жинап беріледі. Сол жүннен шығарамыз, жинап жуып, тазалап өзіміз. Бәрін қолмен жасаймыз. Кеш бата бірлік оты жағылды. Тарихқа үңілсек, қазақ батырлары елге қауіп төнген сәтте тау басында от тұтатып көмек шақырған. Сол жерге шұғыл әскер аттанып жауға тойтарыс берген. Бүгінде ата дәстүр бірлік пен ізгіліктің, татулық пен тұрақтылықтың белгісі айналды. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Мирас Нарымбет, Александр Убекин, Маңғыстау облысы, 24 кезет. Атыраудағы ұлттық құрылтайда өңірге қатысты маңызды мәселелер ұмыт қалмайды. Әсіресе шекарада орналасқан ауылдардың әлеуметтік жағдайы жіті зерделенеді. Мәселені Батыс Қазақстан облысы Ресейдің 5-1 өңірімен шектеседі. Екі ел арасында алыс-беріс бекей түсіп, барыс келісте кедергі болмауы қос тарап үшін де тиімді. Сондықтан құрылтай шеңберінде шекара шебіндегі ауыл тұрғындарының тартымды ой-пікірі ортаға салынуы заңды болмақ. Сондай-ақ ұлттық өнерді жас ұрпақтың санасына сіңіру, ауылдық жерлерде айтыс пен жыраулық мектептерді жандандыру секілді мәдени саладағы маңызды мәселелерде талқыға түседі дейді сарапшылар. Ресеймен шекараға таяу елді мекендердің тұрғындары отандық радиохабар, отандық теле өнімдерге мұқтаж. Сонымен қатар шекараға жақындаған сайын әлеуметтік желі, отандық әлеуметтік желінің қауқары азаяды. Ресейлік әлеуметтік желінің жалы күдірейе бастайды. Ұялы байланыс жөнінде де соны айтуға болады. Бұл енді идеологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін факторлар ғой. Осындай мәселелер бар. Өткен жылы мемлекет басшысы өзінің жолдауында балаларды шығармашылыққа баулу, спортқа баулу, олардың бос уақытын тиімді өткізуіне мемлекет бар жағдай жасасын деп үкіметке тапсырма берді. Әр облыс орталығында біздің ұлттық өнерімізді насихаттайтын және соны балаларға үйрететін бір мектептен болуға тиіс. Бұл мемлекет үшін, әсіресе біздің жас ұрпағымыз, ертең мемлекеттің тірегі солар ғой, жас ұрпағымыз үшін бұл өте үлкен пайдалы да сауапты жұмыс болар еді деген ойдамын. Атырауда ұлттық құрылтайдың секциялық отырысы басталды. Қазір өңірдегі әріптесім Асланбек Шығыр тікелей эфирде алқа жиыны барысынан ақпарат таратуға дайын. Асланбек, қайырлы күн, амал мерекесі құтты болсын. Сіз тікелей эфирдесіз, осы уақытта қандай тақырып талқыға түсіп жатыр?
Hayırlı gün Janar, arma kadirli körermen. Az Nauruz'dan bastavı amal merekesi kuttu bolsun. Ya osunday aytulu künde Mınaylı öngörde ulttuk kurultaydın sekciyalık otırsı bastaldı. Osu biz turgan ğimaratta ulttuk kurultay müşeleri bas kosıp mağızdı meselelerde talğığa salıp jatır. Alkal jayının badırlamasına saykes, kazır azamattı koğam, jene medeniyet, öner, ruhaniyat sekciyalarının otursu ötüde. Bıyılgı ulttuk kurultayda öngörler damıtuğa, elemettik meselelerge basa mən berlet, ötkene öngörlerde damıtu, yeldin damuına jol aşat. Sondayak, bugünkü jayında azamattık jene adletti koğam, қалыптастыру мәселесі тетіктері талқыланып, азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру мәселесі де күн тәртібінде. Қазір енді азаматтық қоғам секциясында азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру мәселесі қызу талқыланып жатыр. Ұлттық құрылтай мүшелері құқықтық сауаттылықты арттыруды мектеп қабырғасынан ақ бастау керек деген ұсыныс айтып жатыр. Айта кетейік, енді ұлттық құрылтайдың Атырауда өткізілуі тегін емес. Ұлт ұясы Ұлытаудан басталып, былтыр екі дүние есігі болған Түркістанда жалғасып, биыл енді Қазақ хандығының кезінде Астана болған Сарайшық қаласы орналасқан Атырау өңірінде өтіп жатыр. Енді Хан ордалы Сарайшық сонау Алтын орда қала бер Ноғайлы одан кейін Қазақ хандығының жеті билеушісі жерленген киелі мекен. Енді құрылтай туралы алдағы шығарылымдарда да ақпарат таратамыз. Әзірге менде бары осы. Ақпаратыңызға көп рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен Атыраудан тікелей байланыста болған әріптесім Асланбек Шығыр болатын. Біз жалғастырайық. 2023 жылы мемлекет басшысы ел тарихында айрықша орны бар тағы бір аймақ Атырау облысы. Ондағы әйгілі Сарайшық қаласында атақты хандарымыз ордасын тіккен. Мен ұлттық құрылтайдың келесі отырысын осы шежірелі аймақта өткізуді ұсынам деген еді. Атыраудан тілшіміз жалғастырады. Ұлы Жібек жолымен сапарлаған талай саяхатшы Сарайшықтың сәулеті мен мәдениеті туралы тамсана жазып кеткен. Зәулім сарайлар, мұнаралы мешіттер мен монша, ақша сарай заманында Сарайшықтың батыс тұсындағы сауда-экономикалық орталық болғанын айғақтайды. Көне қала орнынан табылған мына қыш құбырлардың сынығы өңірдегі озық мәдениеттің үлгісі дейді ғалымдар. Осы күйінде табылып отыр. Саз балшықтан күйдіріп жасалған арнайы. Ауыз бөлігінде мына бір жағы ол кең түрлі болады, екінші жағында мына кішігірім аузында бір бөлігі болады. Осы арқылы келесі бір құмыра осыған кигізіліп, ұзыннан ұзын жағдай су құбырларын жасайтын болған. Сол арқылы ғимараттарға, сарайларға су алып келінген. 13-14 ғасырда жалпы Алтын Ордаға қатысты 25 қалада ақша соғылған деп айтады. Соның бірі осы Сарайшықта. Айтқандай, былтыр табылған мына бір тиындарды алып қарасақ, бұның жазуы әрине бедері өсіп кеткен. Дегенмен де ғалымдар бұны өзбек хан, яғни 14 ғасырдың ортасында соғылған деген дерек келтіріп отыр. Сарайшық қаласының тарихымен танысуға арналған сапар орталығында 6 көрме залы бар. Туристер Қазақ хандығы Алтын Орда және Ноғай Ордасы мен орта ғасырлық Сарайшық қаласының тарихына қатысты тың деректермен таныса алады. Сарайшық сол заманда атын әлемге әйгілеген қала. Орта ғасырлық тарихи деректердің барлығы көпшілігі Сарайшықтың тоғыз жолдың торабында орналасып, Азия мен Еуропаны байланыстырған алтын көпір екендігін дәлелдейді. Мәселен, 14-ші ғасырдың алғашқы ширегіндегі итальяндық шенеуніктер жазған сауда тәжірибесі кітаптарында Қаржы тарханнан Сарайшыққа, Сарайшықтан Үргенішке, ары қарай Қытайға баратын жолды нақты көрсетеді. Бүгінде көне қаланың орнын қалпына келтіру жұмыстары басталды. 12 тұрғын үйдің орны ашылып, іргетасынан жаңа ғимараттар салына бастады. Келешекте осы аумақтан ашық аспансында музей жасақталмақ. Сонымен қатар орта ғасырлық Сарайшықтың батыс қақпасының орны анықталып, қалпына келтіріліп жатыр. Ертеңгі ұлттық құрылтайға қатысушылар Хан ордалы Сарайшықтың осынау тылсым тарихымен таныса алады. Арыстанбек кен Жайбек, Байзақов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау.
Науырз мейрамы ЮНЕСКО-ның адамзаттың материалдық емес мәдени мұрасы тізіміне 2009 жылы енгізілді. 2010 жылғы 23 ақпанда Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясы 21 наурызды халықаралық Науырз күні деп жариялады. ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұра тізіміне 140-тан астам елдерден 678 нысан кіреді. Бұл ұлт жадынан жоғалып кету қаупі бар салт-дәстүрді әдет-ғұрыпты сақтаудың жолы. Басты мақсаты адамдар арасындағы өзара сыйластық пен ынтымақты қолдай отырып адами құндылықтарды дәріптейтін салт-дәстүрімізді сақтауға бағытталған. Бұл ұлттық құндылықтар ұмытылмау үшін қажет. Былтыр ғана Қазақтың ұлттық өртеке ойыны ЮНЕСКО-ның материалдық емес мұра тізіміне де енген болатын. Мысал үшін Наурыз мерекесі 2009 жылы енген болатын. Және де бізде Наурыз, басқа елдерде Невруз, Новруз, Навруз болып түрлі аталғандықтан жалпы мағынасы жаңа күн дегенді білдіреді. Және де кезінде Наурыз мерекесі тек қана Қазақстан ғана емес, бүкіл Орталық Азия елдері, Кавказ елдері, Таяу Шығыс және де Балқан халықтары атынан осындай ұсыныс жасалып енген болады. Науырыз мейрамының мемлекеттік мереке болып жарияланғанына биыл 15 жыл. Ал 2010 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымы Науырыз айының 21 жұлдызын халықаралық Науырыз күні деп жариялаған. Мерейлі мерекеміз ЮНЕСКО-ның адамзаттың материалдық емес мұралар тізіміне дейінге енген. Ал мейрамның шығу тарихы 3000 жылдан бері деген дерек бар. Ұлыстың ұлы күні түркі халықтарына ортақ төл мереке. Күнменен түн теңеліп жердің тоңы жібейтін шақ. Табиғат ана босансып, тіршілік біткенге нәренетін сәт. Сол себепті де ежелгі жыл санауда Наурыз айы жылдың бастауы деп есептелген. 14 Наурыз бұл әуелден ұлыстың ұлы күні. Бұны Шәкәрім Құдайбердіұлы баласын айтып кеткен, жазып кеткен Ахат деген ұлы естелігінде жазды. Көрісу жаңа жылмен бірін-бір құттықтау. Бірін-бірінің шуағын беру, бөлісу, кеудесіндегі сезімін бөлісу содан басталады, әуелі көкіректен басталады. Сондықтан бұны көрісу күн емес, енді жыл басы, мүшелдік жыл басы, ұлыстың ұлы күні деп мәртебе беру керек, кәдімгі оны демалыс қылу керек. Е, парсы тіліне Наурыз сөзі жаңа күн деп аударылады. Яғни алғашқы буын но жаңа, кейінгі роз күн деген мағынаны білдіреді. Сондай-ақ Наурыз айы кешірім айы деп те атауады. Мереке араздасып жүргендер табысып, айыпты бар кешірілетін кез. Тіпті жаугершілік уақытта да екі тарап бітімге келетін сәт болған. Мына жер көк табиғат қар мұз еріп ызғар кетеді ғой. Сол кезде адамның жаны да жаңғырады. Адам жан дүниесіндегі ызғар, мұзғар еріп, ол да жібіп, ол да кетеді. Нұрланады адамның жаны. Бұрынғы реніш, өкпе, наз болса, тіпті қастық болса да мынау эмоционалдық қоқыстар қайда? Адамның реніші соның бәрі кетеді, тазарады. Адамдар көрісіп, бір-бірімен қауышып, бірін-бірі кешіреді. Мерекенің басты нышанының бірі Наурыз көже. Атауы әр ұлтта ұқсас болғанымен дайындау әдісі мен құрамы сан түрлі. Барлық ұлттың тілегі Наурыз көже секілді бір арнаға құйылсын. Адамзаттың жемісі ұрпағына бұйырсын деп. Міне қарасаңыз шынында осы тілек біз өзі күлетінбіз кейде мына көп ұлттың тілегі де өзі Наурыз көзі сияқты ғой бәріне жиналып келіп құйылып жататын бұл жаңа жылдағы жақсылық береке бақыт тыныштық бейбітшілік тілеу деп есептеймін. Тіні тереңнен тараған мереке 3000 жыл бұрын тойлана бастады деген дерек бар. Наурыз ұғымы алғаш Авеста кітабында айтылады. Онда Новруз мерекесі туралы сөз етілген. Сол уақыттағы адамдар әр көктемде жердегі тіршілік жаңадан пайда болады деп сеніп, атап өткен екен. Бұл шамамен біздің дәуірімізге дейінгі 550-330 жылдардың шамасы. Содан бері мазмұны да түрленіп келеді. Қазір бұл мейрам барша халықтың мәдениетінің біте қайнасқан көрінісі. Шернияз Жалғасбекұлы 24 кезет. Қонаев қаласындағы дәмханалар мен сауда орындары әз Наурыз мерекесіне орай жеңілдіктер науқанын ұйымдастырды. Олар келушілерге Қазақтың ұлттық тағамдарын арзан бағамен ұсынып, Наурыз көжені тегін бөліп берді. Аталған шараға қаладағы 10 шақты мейрамхана мен ірі сауда орындары түгел атсалысады. Бірінде арнайы ас әзірленсе, енді бірі тұрғындарға қажетті тауарларды 20-30% арзандатылған бағамен сатты. Бұл акция 25 Наурызға дейін жалғасады. Наурыз мерекесі Қонаевта дәстүр бойынша 10 күн аталып өтеді.
Бизге Наурыз мейрамына улуттук тагамдарды киреди. Ишине куурдак, баурзак, чай жана де чайный тарелка болот. Чайный тарелкага яны улуттук ырымшык, курт жана жент болот ишине. Наурыз айына жана де Наурыз мейрамында биз Наурыз көже беребиз көчтө конокторубузга. Алар жакса кабылдап жатır. Улуттук тагамдар сынып атыр, өтө дәмдүү. Бул жакса дәстүр деп ойлойм. Казыр мына Наурыз мерекеси келип жатır. Өзүбүздүн эң негизги мереке. Соган жакын энди ушундай иш-чараларды өткөргөнгө өтө ризамын. Ал АКШ астанасы Вашингтонда дәстүрлүү Наурыз фестивалі биыл осымен 13 рет тойланды. Түркі тілдес халықтардың жыл басы болып саналатын мейрамға жиналған халықтың қарасы қалың. Ән айтылып, би биленді, сондай-ақ Наурыз базары ұйымдастырылды. Мерекелік сахнада қазақтың гүлдер бишілер топ өнерін көрсетті. АКШ-тағы тілшіміз Айжан Сыдықованың репортажы. Көздің жауын алатын әшекейлер, қолдан жасалған ыдыстар, түрлі ұлттық киімдер, қолөнер бұйымдары, тәтті дәмділер барлығы да мейрамға орай жайылған Наурыз базарынан табылды. Ирандық немесе парсы мәдениетте жаңа жыл 21-ші Наурызда келеді. Бұл көктемнің басы. Осы кезде біз дәстүрімізге сай өсімді өсіреміз. Бұл жаңарудың, жаңа жылдың, яғни көктем келіп табиғаттың ояну белгісі. Мерекелік концерт даладағы сахнада өтті. Күн ызғарлы, дауылды болса да, келушілер көп болды. Әсіресе қазақтың мың бұралған бишілері көрермен ықыласына бөленді. Гүлдер тобы 2017 жылы құрылған. Содан бері олар ақыштың түрлі қалаларында өткізілетін Наурыз мерекелерінде, басқа да үлкен іс-шараларда өнерлерін көрсетіп жүр. Осы жолғы фестивальге 3 би дайындапты. Ал топтың ұйымда сұрушысы және жетекшісі Зарина Әлім сомдаған аққу бейіне жиналған қауым ерекше қошемет көрсетті. Біз биді өте жақсы көреміз. Мен жас кезімнен бастадым, биді бастадым. Қазір мен жетекшімін және хореографпын. Гүлдер USA тобының хореографпын. Бізге өте ол қызық, адам америкалықтар, адамдар сұрайды, ол қандай костюмдер, ол қандай бидер. Енді біз түсіндіреміз. Бірінші мақсатымыз ол біздің қазақтың мәдениетін көпшілікке таныстыру, және ол бізге қуаныш және мақтаныш. Жалпы Вашингтон аумағында түркі тілдес халықтардың түрлі мерекелік шаралары жер-жерде өткізіледі. Ал жергілікті қазақ диаспорасы қасиетті Рамазан айымен тұспа-тұс келген Наурыз мерекесін оразадан кейін, яғни сәуір айында өткізуді жоспарлап отыр. Айжан Сыдықова, 24 кезет, Америка Құрама Штаттарынан. Павлодарда қыз келіншектер ұршық үйіруден сынға түсті. Жүн түтіп, жіп иіріп, тоқма тоқитын әжелеріміздің төл өнері қайта жанданды. Фестивальға қатысуға 90 адам өтініш беріпті, 1,5 айға созылған іріктеу кезеңінен 35 қыз келіншек шешуші байқауға жолдама алды. Оршық иіру ұмыт бола бастаған дәстүрлердің бірі. Еңбек құралы бүгінде музей жәдігеріне айналған. Оршық кезінде әр шаңырақтан табылатын маңызды бұйым болатын. Өйткені аналарымыз жүнді осылай өңдеп, түтіп, иіріп, өзіне отбасына қажетті бұйымдарды қолмен тоқып алатын. Байқауға облыстың барлық ауданынан қатысушылар келді. Шеберлер ерген жіпті қазылар алқасы мұқият тексерді. Жіп еруге түйе, қой мен ешкінің жүнін пайдалануға болады. Бұл жерде сапаға жіті мән беріледі. Шарт бойынша қатысушылар үйден 200 грамм жіп еріп ала келген. Ол байқауда ерген жіппен бірдей болу керек. Өздерімен дайын жиналып келді. Өздері дайындаған, қақтаған, тазалаған, жуған осы жерде сол бір 15 минуттық мөлшерде сол жіпті еріп шықты. Оларға уақыт берілді. Сондықтан не себептен бұлар 200 грамм жіп әкелді? Себебі бұлар әкелген жүннің түсі мен оның құрылымы әкелген жүндермен тепе-тең болғандай. Әділ қазылар соған қарайды. Мынау екі қабаттан есіп әкелген. Мынаны екі қабаттағанда уже мынадай болады. Фестивальға қатысушылардың көбі ұршықты қолдан тастамайтын кәнігі шеберлер. Арасында қолөнерді табыс көзіне айналдырған апаларымыз да бар. Кесте тігем, тоқма тоқимын, сырмақ тігем, төр көрпе тігем. Осы төр көрпелерді тігіп-тігіп ап сатып, сонымен баладарыма көмек көрсетіп, өзіме де сөйтіп немесе отырмын.
Ал Баян Костаулетованын колундагы урушук әжесинен калган экен. Жибируде жастайынан менгерген ол улуттук өнөрдү дарыптеп жүр. Мен өзүм кичкентай кезимден әжемнин жанында жүрүп, осылай урушук үйрөндүм. Содан дәстүргә айналдырып, әлі күнге дейін үйреніп келе жатырмын. Өзімнің қыздарыма, немере жиендеріме үйретіп жатырмын. Енді көп заттар жасаймын, сәлі де тоқиым, түбікте ерем. Ұршық фест облыс аумағындағы қолөнер шеберлерінің басын қосқан әдемі мерекеге ұласты. Ұйымдастырушылар келешекте оны дәстүрге айналдырсақ дейді. Соңғы кезде табиғи материалдан қазақы нақышта жасалатын бұйымдарға сұраныс көбейген. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Егіліков, 24 кезет, Павлодар. Ақтөбеде домбыраға қызығушылығы артқан, аспап жасаушылар тапсырыстың көбейгенін айтады. Біразы тіпті көмекші де алыпты. Шеберлердің кәсібін тілшілеріміз көріп қайтты. Марат Қабижанұлы кезекті домбыраны жасап жатыр. Ұлттық аспапқа сұраныс көбейіпті. Ол ескірген домбыраны да жөндейді. Бұл іспен 1970 жылдан бері айналысады. Содан бері кәсібін тастаған емес. Домбыраға қажет ағашты да өзі таңдайды. Оның ағашы қазір шетелден әкеліп жатыр көбісін. А бірақ негізі қайың деген ең бір жақсы ағаш екені, ол иілгіш келеді. Әрі жұмсақ келеді. Сол жаңғақта істеледі. Жаңғақ болып, бұл көбісі мына Түркістанда, Түркістан жақта өседі. Бар дүниемен өзіміздің талабымызды істей береміз. Қарияның ақындығы бар. Қазақтың салт дәстүрі мен әдет ғұрпы. Дүниетанымы туралы 10-нан астам кітаптың авторы. Әрі суретші. Батагөй ақсақал бата беру сайысында да талай жүлде алды. Қазір немере шөберелерін домбыра жасауға баулып, ұлттық мейрамдарды насихаттап отырады. Жансыздарға жан бітіп, келді бүгін наурызым. Күнмен түнде теңеліп, қуанышты ұл қызым. Қызғалдақтар құлпырып, жан жану әртіріліп деп, сондай өлеңдерім шығарған. Мұратхан Таңатар ұлы да ұлттық музыка аспабын жасайды. Бұл өнерді жас мұғалім 3 жыл бұрын Алматыға арнайы барып, Темірбек Жүргенов атындағы академияның ұстазы Бектұр Қашқыновтан үйренген. Содан бері жұмыс орнындағы шағын шеберханада 100-ден астам домбыра жасады. Өзінің айтуынша, домбыраға тапсырыс көбейген соң көмекші алған. Ал тапсырыстан бала мен өнер адамының талғамы бөлек болатынын білдім дейді. Ұлттық өнер дамып келе жатыр бізде. Қайыз домбыраны айтпасам да басқа өнер, қол өнерді мысалы ер жасау болсын, басқа да астау жасап жатырмын, неше түрлі мен. Ұлттық кеселер ағаштан ойып жасады. Қазақстанның өзінде қаншама шеберлер бар. Қол өнер бүгінгі таңда дамып келе жатыр. Рухани байлығымыз ғой біздің. Сондықтан бұл дейтін қол өнер ешқашан қалмайды, ұрпақтан ұрпаққа жалғасады деп. Соны сенемін мен, балдарда қызығушылық жақсы. Облыста аспап жасайтын шебер аз емес. Олардың қолынан шыққан дүниелер мерекелік іс-шаралар кезінде көпшіліктің назарына ұсынылады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадем Молдабеков, Ақтөбе 24 кезет. Дәл осы уақытта Алматыда Қазақстанның бітімгерлік контингентін таяу шығыстағы Голланд жоталарына шығарып салу рәсімі өтіп жатыр. 28 гвардияшы панфиловшылар атындағы саябаққа қорғаныс министрлігінің басшылығы, әскери қызметшілердің туыстары, ардагерлер ұйым өкілдері жиналды. Тілшіміз Аршын Кемелжанда сәл сол жерден тікелей байланысқа шықты. Аршын, қайырлы күн. Маңызды миссияға қанша бітімгер барады? Қай күннен бастап қызметке кіріседі? Қайырлы күн, студия. Қазақстандық бітімгерлік контингентте 139 адам іріктелген. Олар Голланд жоталарына бүгін кеште аттанады. Барған сәттен бастап бір жылдық қызметке кіріседі. Ал енді осы бітімгерлерімізді шығарып салу салтанатына оралатын болсақ, салтанатты шара Қазақ еліміздің қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовтың бастамасымен өтті. Министр контингенттің командиріне еліміздің мемлекеттік туын табыстады. Ол Голланд жоталарындағы қазақстандық базада желбірейтін болады. Әрмен қарай мәжіліс депутаттары ақ тілектерін айтып, бітімгерлерімізді қызметке, былай айтқанда шетелге таяу шығысқа шығарып салды. Қазіргі уақытта менің артымда бітімгерлік контингент құрамы өздерінің туған туыстарымен қоштасып, естелік суреттерге түсіп жатыр. Енді осы орайда бітімгерлік контингенттің командирін жазып алған едік, соған кезек берсек. Біздің ол жақтағы барғанда істейтін іс-әрекеттеріміз патрульдік жасау, өзіміздің жауапты ауданда кейбір
Біркен ұлттар ұйымының бағыттарында күшейту мақсаты және егер де қандай да бір қауіп-қатер немесе басқа да бір жағдайлар болған кезде Біркен ұлттар ұйымының жеке құрамын эвакуациялау. Бітімгерлік контингенттің құрамында 7 қыз-келіншек бар. Олардың 4-теуі дәрігер, 2-теуі аспаз және 1-теуі мерген. Біздің бітімгерлеріміз таяу шығыстағы Голан жоталарында 1 жыл қызмет етеді. Бұл жердегі Біріккен ұлттар ұйымының миссиясы өткен ғасырдың 70-ші жылдарынан басталады. Дәл осы құрамда біздің мемлекет те өз үлесін қосады. Студия, мендегі бар ақпарат осы. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Аршын Кемелжан болатын. Біз жалғастырайық. Оралда көрісу күні 11 жұп шаңырақ көтеріп некесін қидырды. Азаматтық әл-актілерін жазу бөлімінің дерегінше жастар тойын көктемнің алғашқы айында өткізуді қалайды. Себебі наурызда үйлену отбасы беріктігін сақтайды деп сенеді. Сұлтани арттар әулеті бұл отбасылық қуанышқа дайындықты бірнеше ай бұрын бастапты. Барлығы қазағы қонақжай салт дәстүрге сай үйлестірілген. Той күн үлкендер көрісу күніне белгілепті. Себебі көктемнің басы наурыз, дүние жаңарып, бар әлемге ізгілік нұры төгілетін мейрам. Табиғаттың оянып, жаңа өмірдің басталатын кезі дейді әулеттің үлкендері. Қуанышымыз бүгін енді көрісайты құтты болсын бәріңізге де. Жыл сайын балаларымыз үйімізге келіп көрісіп, менің үлкен шаңырақ деп маған келіп бәрде көрісіп, біздің үйден өткіземіз. Шаңырақ көтеріп жатқан Бекнұр мен Дана бір жыл бұрын дәл осы көрісу күні Ақтау қаласында танысыпты. Содан бері қыз жігіт болып жұптары жазылмай келеді. Көрісу мерекесін атап өту Маңғыстау өңірінде де кеңінен тараған. Сондықтан қос ғашық ата-аналарының тойды 14 наурызда өткізу туралы бастамасын бірден қолдағандарын айтады. Бізде батыста көрісу айт мейрамы болады, осы 14-нен басып, соған орай және де Рамазан айының бастапқы күні, соған себепті осындай шешім келдік, осындай уақытта керемет уақытта деп. Сол қос қуанышты қатар атап өтіп жатқан жас жұбайлардың қызығына алыстағы ағайыннан бастап туған туыс құда жекжат пен дос жаран түгел жиналды. Мерекелік кеште ауыл ақсақалдары шаңырақ көтерген жастарға ақ батасын беріп, жарқын болашақ тіледі. Осы екі жас бақытты болсын, өбірлі шүбірлі болсын, той той қаласын, бақытты болсын. Айта кетейік, Орал қаласында көктем шыққалы бері бір-біріне тағдырын сеніп тапсырған 76 жұп шаңырақ көтерді. Жандос Жұмабек, Альбина Құрманғалиева, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, 24 KZ Оралдан.